Сәлем, сәлем саған, осы біздің қалам. Сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам. Баршаңызға сәлем! Менің әкешім мен анашымның 8 жыл бойы күттіріп келген кішкентай ғана бақытпын. Әкешім мен анашым, аташым мен әжелерім, ағаларым мен тәтелерім, сіздер бүгін менің кім екенімді білетін боласыздар. Мен кішкентай болсам да, анашымның көңіл күйін біліп отырамын. Әкешім салмақты, ірі тұлғалы болса да, жүрегінің нәзік, мейірімге толы екенін біліп қойдым. Күнде қолы тимей, шаруасы көп болса да, әкем мені сипаған кезде өте бақытты күйге енемін. Әжетай, мен сізді жақсы көремін. Келесі жылы мен жаныңызда боламын. Аман болыңыз, әжетайым менің. Нағашы атам мен әжем, мен сіздерді де қатты жақсы көремін. Барша туыстарға дұғай-дұғай сәлем айтыңыздар. Мен сіздерге мол ризық, береке әкеле жатырмын. Күтіңіздер. Барлықтарыңыз мен дүниеге келуімді асыға күтіп жүргендіктен, қазір ұл немесе қыз екенімді айтамын. Жасырған құпияны ашайын. Асхат пен Қарлығашқа Алламның берген сыйы. Ұлы. Балам, тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр. Көңіліңді қалдырма, төр сенікі. Төмендеуге хақың жоқ, ел тұрғанда артыңда.